Саламатсыздар, барлық үздік жетекшілер. Қазіргі уақыттарыңыз мәнді болсын, сәнді болсын. Өмірлеріңіз әрқашан қуанышқа, шаттыққа, байлыққа, бақытқа, шексіз бардамдыққа толсын. Бүгін сіздерге бақыт құпиясы сабағымызды ала келдік. Отбасы бақыт құпиясы. Олай болса, біз барлығымызда өз отбасымыздың бақытты болуын қалаймыз. Әрине, бақыт деген ұғымды әр адам әр түрлі түсінеді. Біз бақытты болу үшін кейде көптеген құлшыныстар жасаймыз. Көп адамдар айтады, мен бақытты болуға тырысып келемін. Ешқашан тырысу арқылы бақыт жарата алмаймыз. Ешқашан бақытты басқалардан іздеп бақыт жарата алмаймыз. Ешқашан бақытты болашақтан іздеп бақыт жарата алмаймыз. Сондықтан бақыт дәл қазіргі шақта, бақыт сіздің өз жүрегіңізде, бақыт дәл сіздің қазіргі бақытыңызды бағалаудан басталады. Әсте бақыт деген нәрсе басқамен қатысты емес. Егерде сіз бүгін өзіңізді бақытты сезінбесеңіз, ешқашан ешкім сізге бақыт жаратып бере алмайды. Сондықтан бақытты алдыменен өзіңіз сезінуіңіз керек. Бақыт сезіміңізді алдымен өзіңіз іске қосуыңыз керек. Сіз өзіңіз бақыттымын деп бағалай білмесеңіз, сізге және кім бақытты сыйлай алады? Біз әрбіре айтқан сөзіміздің құдіреті бар. Сондықтан өзіміз қандай сөз сөйлесек, сондай өмір жаратамыз. Сіз мейлі әлем тартылыс заңдылығын біліңіз, білмеңіз. Әлем тартылыс заңдылығы қашанда өз заңдылығы бойынша жұмыс істеп отыр. Егерде сіз әлем тартылыс заңдылығы бойынша бақытты өз басыңызға тартқыңыз келсе, әрине бақытты деген сөзді көп қолданыңыз. Сіз мен бақыттымын дегенде өз жүрегіңіздегі бақыт сезімін іске қосасыз. Сіз менің отбасым бақытты дегенде отбасыңыздың бақыт энергиясын іске қосасыз. Сіз менің балам бақытты дегенде әрине балаңыздың да бақыт энергиясын іске қосасыз. Сондықтан қашанда осы бақытты деген сөзді көп қолданыңыздар. Бақыттымын деген сөзді көп қолданыңыздар. Әрине адамдар бақытты болу үшін көптеген күрес жасайтын ақуал бар. Енді бақытты болу үшін басқаларға бір нәрсе істеп беруіміз керек емес. Бақытты болу үшін басқаларды риза етуіміз керек емес. Шынымен де, мен көп адамдардың семья қарым-қатынасындағы ата-анамен қарым-қатынасы, ата-анамен, ата-енемен қарым-қатынасы, баласымен қарым-қатынасы, күйеуімен қарым-қатынасы деген сияқты мәселелерді көп шешіп келе. Менің алдыма келген әрқандай адам 100% риза болады. Өйткені шынымен де олар бұрынғы кезеңде бақытты басқалардан іздеп, басқалар үшін көптеген істерді істеген. Мен осылай істесем бақытты болармын деп өзі көп құрбандық берген. Ал енді маған келген кезде мен кеңесте оларға тек үйрететін нәрсем біреу ғана: өзінің бақытын бағалау. Сол себепті қалай олар өз әлемінде өз бақытын бағалауды бастайды, солай олардың өмірінде басқалар да оларды бағалай бастайды. Шынымен де өз өмірінде ойламаған бақытты жаратып келе жатыр. Ал енді сіз бақытты болу үшін ең бірінші не істеу керек? Ең бірінші әр адами бақыт деген сүйіспеншіліктің жемісі
әрине адамдар не деп қарайды? Бақыт деген күйеуім мені сүйсе, балам мені сүйсе, ата-анам мені сүйсе. Күйеуім мені жақсы көрсе, балам мені жақсы көрсе, ата-анам мені жақсы көрсе. Немесе басқа адамдар мені жақсы көрсе деп қарайды. Әмәлиятта көп адамдар өзін өзі жақсы көрмейді. Мен оларды жақсы көрсем, олар мені жақсы көреді. Мен оны сүйсем, ол мені сүйеді деп қарайды. Шындығын айтқанда, бұл өмірде бір заңдылық бар, сүйіспеншіліктің заңдылығында қашанда өзін сүйгенді басқалар сүйе алады, өзін сүйген басқаларды сүйе алады. Бақытсыз адамдардың барлығы өзін сүйе білмейтін адамдар. Сол себепті, егерде бақытты болуды қаласаңыздар, ең үлкен құпиялық, бірінші құпиялық, алдыменен өздеріңізді сүйіңіздер. Сіз өзіңіз сүйе алмасаңыз, сізді қалай басқа адам сүйе алады? Сонымен бірге ойлап көріңіздер, сіз өзіңіз бағалай алмасаңыз, және кім сізді бағалай алады? Сіз өзіңізге қандай мәміле жасап жатырсыз? Өзіңізге болған мәмілеңізді тексеріп көріңіз. Көптеген аналар әсіресе қайтеді, өзі ішпей күйеуіне, ата-анасына, немесе баласына деген сияқты, солар істе болды, солар алсын, солар жесін, солар сөйтсін, солар бүйтсін дейді. Шынымен де өзін сондай мейірлі, сондай ақ көңіл, сондай бір керемет адамға көрсеткісі келеді. Соны айтқым келеді. Сіз осы жерде өзіңіз қалай қарап жатырсыз? Өзіңіз қандай бағалап жатырсыз? Өз алдыңызда өзіңіздің құныңыз жоқ қой. Өзіңізді мүлдем бағалаған жоқсыз. Солар сөйтсін, солар бүйтсін дедіңіз. Сіз өзіңізді бағаламай тұрсыз. Сізді және кім бағалайды? Солай ғана өзімізді ұмытқанда басқалар, барлық адам бізді ұмытады. Сондықтан алдыменен өзіңізді сүйіңіз. Күніге айнаға қарап, айнадағы сол адамға мен сені сүйемін деп айтыңыз. Шынымен де өте маңызды. Қалай өздеріңіз сүйе аласыздар, солай өмірлеріңізде барлық өзгереді. Байлықты өзгереді, бақытты өзгереді, қуанышты өзгереді, денсаулықты өзгереді. Өзін сүйгенді адамдар сүйе алады. Өзін сүйгенді әлемде сүйе алады. Әлем сізге байлық берудің шарты, сіз өзіңізді сүйе аласыз ба, сүйе алмайсыз ба? Өйткені өзін сүю өте жоғары энергия. Адам өзін сүйген кезде ғана, кеше ғана айттық қой, жаңағы күн энергиясындағы адамға айналу деп. Яғни мен қайта бір айтып өтейін, адамдарды мен екі энергияға бөлемін. Біреуі балауызшам энергиясы. Негізінен біздің ұлтымызда балауызшам энергиясы өте көп. Яғни біз өзіміз балауызшамша жанамызда, жарығымызды басқаларға береміз, өзіміз жанып таусыламыз. Яғни светча дейсіздер ғой. Ал енді екіншісі күн энергиясы. Күн энергиясында қайтеді, күн өз энергиясын өзіне жинақтаған, сондай алып күш қуатқа күн қашанда қаншалық энергиясын бүкіл әлемге жарығын, энергиясын, жылуын, нұрын беріп жатса да ешқашан таусылмайды. Мәңгілік өзімен өзі қайтеді, айналым жасайды. Сондықтан қайтуымыз керек. Бізде күндей энергиялы адамға айналуымыз керек. Күн энергиясын дәріптеуіміз керек. Ал енді күн энергиясына айналу үшін, күн энергиясын іске қосу үшін ең маңызды шарт өзін сүю. Өз өрісінде айналу дегеніміз өзін сүю. Адамдардың өз өрісінде айналуы өзін сүю. Сондықтан кімде-кім өзін сүюді бастаса, өз әлемінде шынымен де өте көркем энергия қалыптастырады. Өзін сүюдің энергиясы 500-ден жоғары энергиялық толқында. Сондықтан егерде бүгінгі энергияңыз 500-ден жоғары энергиялық толқында болуын қаласаңыз,
таңертең орныңыздан тұрғанда өзіңізге сүйіспеншілік хат жазыңыз. Бұл сүйіспеншілік хат таңертең орныңыздан тұрғанда мен өзіңізді атыңызды айтып сені сүйемін деп айтуыңызға болады, немесе мен өзімді сүйемін. Мен өзіме осы сөзді көп жазамын, мен өзімді сүйемін, мен өзімнен ләззат алам. Бір бетті толтырып отырып жазып қоямын. Шынымен де сол кезде энергиям өте көтерілген сияқты, өте көркем сезімде болады. Әрине, кейбір кезде кейбір мәселелер бізді мазалауы мүмкін. Біз қоғамда жасап отырмыз, қоғамда әртүрлі мәселелер сақталып жатыр, әртүрлі энергиялық күштер бар. Кейде бізді бір беймәлім энергиялар меңгереді. Мына қоғамда сіз өз энергияңызды өзіңіз меңгермеген кезде, сізді бәлкім ата-анаңыздың энергиясы, тіпті ата-бабаларыңыздың энергиясы, немесе сізді балаңыздың энергиясы, күйеуіңіздің, әйеліңіздің энергиясы деген сияқты меңгеру қуаты болуы мүмкін. Және де бізге әсер беретін әлемдік энергиялар бар. Яғни ортақ таным немесе жалпылық таным. Бір ұлттың ортақ танымы, бір діннің ортақ танымы, бір әулеттің ортақ танымы. Және де жалпылық таным деген нумерология, астрономия, жұлдызнама, жылнама деген сияқты фeng шуй дейді. Осылардың барлығы бүкіл әлемде ортақ таным қалыптастырып кеткен жалпылық таным. Жалпылық, жалпы адамдар қайтеді, осыған сенетін адамдар бар, сондықтан олар да күшін көрсетеді. Сол себепті сіздер өздеріңіз қорғау үшін таңертең ерте өздеріңізге қайтуыңыз керек, энергия толтыруларыңыз керек, өздеріңізге сүйіспеншілік арқылы қорған салуларыңыз керек. Сүйіспеншілік тек қана сіздің энергияңызды көтермейді, және сізге қорған болады. Сіздің соны айтқым келеді. Әрбір адам егерде өз энергиясын көтеруге жауапты болса, өз энергиясын қорғауға жауапты болса, бір адам тек өзінің энергиясымен жұмыс істесе, өз энергиясын көтерсе, және өз энергиясын қорғаса, ол өзінің энергиясын дамыту арқылы баласын, күйеуін, ата-анасын барлығын қорғайтын күш-қуатқа ие болады. Сондықтан сіздің өзіңізді сүюіңіз, өз энергияңызды дамытуыңыз, өзіңіздің жаңағы сондай бір энергиялық ішкі күшіңізді іске қосуыңыз барлығы тек өзіңіз үшін ғана емес, ол тіпті сіздің айналаңыздағы адамдар үшін де қорған болады. Сол себепті егерде күндей энергиялы адамға айналғыңыз келсе, бүгіннен бастап өзіңізді сүйіңіз. Мен өзімді сүйемін. Айнаға қарап, мен сені сүйемін деп көп айтыңыздар, көп жазыңыздар, көп естіңіздер. Сонымен бірге өзін сүю тапсырмасы бар, жазып алыңыздар. Күнде таңертең жазсаңыз да болады, кешке жазсаңыз да болады. Біз орнымыздан тұрғаннан кейінгі жарты сағатта біз түйсігіміздің керемет істейтін кезі, осы кезде өз энергиямызға жұмыс істесек, онда бізде өте керемет даму болады. Сондықтан сол кезеңде, және ұйықтайтынның алдындағы жарты сағат, осы екі мезгілді жақсы пайдаланып, қайтыңыздер өздеріңізге бір сүйіспеншілік хат жазыңыздар дегім келеді. Бұрынғы кездерде жігіттер қыздарға ғашықтық хат жазады ғой. Мен сені сүйемін, сұмбыл шашыңды сүйемін, қиғаш қасыңды сүйемін деген сияқты. Енді біз осындай хатты жігіттер емес, немесе қыздардан емес, өзімізге өзіміз жазуымыз керек. Күнде өзіңізге осындай сүйіспеншілік хат жазыңыз. Бұның күші өте жоғары. Мен бұның энергиясын көп жерде өзім де, менің оқушыларым да пайдаланып келе жатыр. Бүгіннен бастап сіздерде бір арнаулы сүйіспеншілік хат жазатын дәптер алыңыздар, және оған бір қалам қосыңыздар, қойыңыздар. Күнде отырып алып, бос уақытыңыз болған кезде де жаза беріңіз, айтыңыз, айнаға қарап оқыңыздар. Айнаға қарап оққанда қайтесіз, сізде өте керемет энергияны еселеу күші болады. Және су ішкен кезде суларыңызға оқып ішсеңіздер, су да энергияны қайтеді еселеп көтеретін қуатқа ие. Ал енді
әрине табиғатқа барып айтсаңыздар, ағып жатқан суға, анау өсіп тұрған көркем табиғаттағы ағаштарға, қарағайға, сондай жерде айтсаңыздар, олар да сіздердің энергияларыңызды еселеуге қайтеді, күш қосады. Ал енді біз сүйіспеншілік қалай жазамыз? Өте оңай. Алдымен мен өзімді сүйем. Мен өзімнің қап-қара сұмбыл шашымды сүйем. Деген сияқты, өзіңіздің бүткіл денеңізді басыңыздан аяғыңызға дейін сүйем деп жазып шығуыңызға болады. Содан кейін өзіңіздің характеріңізді, мінездемеңізді, белгілі қасиеттеріңізді жазуыңызға болады. Әрине, кейбір адамдар айтуы мүмкін, менде ешқандай артықшылық жоқ деп. Артықшылықтарыңызды жазып, сүйемін деп айтуыңызға болады. Сіз өзіңізді артықшылық жоқ деп бағаламасаңыз, және кім сізді бағалайды? Артықшылық жоқ деген нәрсені алып тастаңыздар. Қалай болуды қалайсыздар? Солай өздеріңізді бағалап, солай өзіңізде. Мәселен, мен сұлу емеспін дейді біреу. Мен өзімнің сұлу көркімді сүйемін деп жазыңыз. Күннен күнге сұлулана түсесіз. Өзіңізді қалай айтсаңыз, солай нәтижені көресіз. Мына сүйіспеншілік хатта өздеріңізге осылай алдыменен бір 100 түрлі сүйіспеншілік хат жазыңыздар, 100 түрлі қылып. Соның ішінен 20-сын талдап алыңыздар да, күнде қайталап осы энергияны іске қосыңыздар. Күнде қайталап оқыңыз, айна қарап оқысаңыз тіпті жақсы. Жаңағы суға оқып ішу бар. Солай істесеңіз де болады. Немесе қайта-қайта соны көшіріп жазыңыз. Диктофонға жазып алып, тіпті 24 сағат құлаққа салып естісеңіздер болады. Энергияны дамыту үшін ең бастысы не? Ең бастысы меніңше құлақ. Біздің әлемде, осы жер шарында, біз ұқсас жер шарында жасап жатып, біз ұқсамаған энергиялық әлемде жасаймыз. Біреулер ұяттың әлемінде жасайды. Қашанда ұят болады деп жүреді. Негізінен ұяттың энергиясы өте төмен. Ұят болады деген сөзді алып тастаңыздар. Және біреулер кінәлаудың, басқалардың мәселесін терудің әлемінде, өзінің мәселесін терудің әлемінде жасайды. Ешқашан өздеріңіздің мәселені термеңіздер. Өздеріңізді осы бейнеңізде көркемдеп қабылдаңыз. Басқаларды да солай. Сүйіспеншіліктің энергиясына жеткен адам барлық адамды сол бейнесінде көркемдеп қабылдайды. Өзінде сол бейнесінде көркемдеп қабылдайды. Сондықтан қашандай басқаларды әлемнің шексіз сүйіспеншілігімен сүйіңіздер. Әлемнің шексіз сүйіспеншілігі таусылмайтын сүйіспеншілік. Әлемнің шексіз сүйіспеншілігі ешқашан ешқандай адамға талап қоймайды. Сол бейнесінде көркемдеп қабылдайды. Сондықтан барлық адамды сол бейнесінде көркемдеп қабылдай салыңыздар да, өздеріңізде қабылдасаңыздар, ешкімді кінәламайсыздар. Кінәлаудан аттап кетіңіздер. Содан кейін сол азаптанудың энергиясы дейміз, қорқыныштың энергиясы дейміз, төмен энергиялар. Ешқашан азаптанбаңыздар. Азаптану арқылы тіпті де көп азаптанатын мәселені шақырасыз. Негізі, сіз өзіңізді сүйгенде ешқашан азаптану сізді меңгере алмайды. Қорқынышта меңгере алмайды. Қайтуымыз керек. Барынша өзіміздің өзімізге деген сүйіспеншілігімізді іске қосып, осы төмен энергиялардан аттап кетуіміз керек. Ал енді энергия осы ұқсамаған әлемнің энергиясында жасайды дедім ғой. Ұқсас жер шарында жасап, ұқсамаған энергиялық әлемде жасаймыз дедік. Онда біз осы энергиялық әлемді теңшеуге негізінен құлақтың күшін пайдаланамыз. Біздегі энергия толқыны деген нәрсе бар. Энергия толқыны бізді құлақ арқылы меңгереді. Біз қандай сөз айтып жатсақ, өзіміздің құлағымыз арқылы сондай энергияны қабылдап жатырмыз. Одан сырт, біздің қандай әлемде жасауымызға, біздің құлағымыз арқылы біз ести алмайтын энергиялық толқындар бар. Үздіксіз әрекетте болатын энергиялық толқындар бар. Мәселен, өмірі қиындықтағы адамдар, байлығында болсын, бақытында болсын, қуанышында болсын, қандай жерде болсын, мәселесі болса, ол адамдар не істеп жатыр? Ол адамдар төмен энергиялық толқында ғана жасап жатыр. Сіздің қасыңыздағы адамдардың мәселесі болса, олар тек қана төмен энергиялық толқында. Оларға түсінікпен қараңыздар.
жоғары энергиялы адам қашанда төмен энергиялы адамға түсінікпен қарайды. Ал төмен энергиялы адам жоғары энергиялы адамды қайтеді, кінәлайды, мәселесін тереді. Сондықтан сіздер мына сабақты естігеннен кейін жоғары энергиялы адамға айналуымыз керек, қайтуымыз керек. Басқаларға мейлі ол қандай төмен энергияда жасасын, мейлі ол қандай қателік мәселе өткізсін, сол бейнесінде көркемдеп түсінікпен қарауды үйреніңіздер. Негізінен біз айналамыздағы адамдармен алысуды тоқтассақ, табиғи түрде өзіміздің энергиямызды көтерсек, басқалардың да көркем энергиясын іске қоса бастаймыз. Сондықтан біз өзіміздің энергия толқынымызды өзгертуге жұмыс істесек болды. Егерде бір семьяда бір адамның энергия толқыны өзгерсе, табиғи түрде осы семьяның энергия толқыны өзгереді. Жалғыз сіз өзгергенде, сол сізбен бірге өмір сүріп жатқан басқа адамдардың да энергиялық толқынында үлкен өзгеріс болады. Әсіресе әйел кісілердің энергиялық толқынының өзгеруі бір семьяның бақытты болуында өте маңызды рөл атқарады. Сондықтан бізді әдеттегі өміріміздегі қандай энергиялық толқында болуымызды осы құлағымыз арқылы меңгеріп тұрады. Сол себепті өздеріңізге жазған сүйіспеншілік хатты және біз сіздерге бақыт кілтін жолдап береміз. Ержан жетекшіден алып алыңыздар. Осы бақыт кілтін қайтыңыздар, бірге оқыңыздар. Бірге оқып, соны қайта қайтыңыздар, 24 сағат айландырып тыңдай беріңіздер. Тыңдай беріңіз. Сіз ана наушникті құлаққа салатын немнеңізде, тыңдағышыңызды құлаққа салған сол мезеттен бастап, дауыс көркем энергиялы сөздерді айтқан сол сөзді естіген сол мезеттен бастап, сіз сырттан келетін энергиялық толқынды қайттыңыз, бөліп тастадыңыз. Мына энергиялық толқын бөлінгеннен кейін сіз төмен энергиялық толқынды қабылдаған жоқсыз. Сіздің құлағыңызда көркем сөздер айтылып жатыр, жоғары. Яғни мен сіздерге беріп жатқан әрбір жаңағы өздеріңізге сүйіспеншілік болсын, бақыт кілті болсын, барлығы кемінде 500-ден жоғары энергиялық толқында. Тіпті 700 энергиялық толқынға жететін сөздер бар. Соны 1000-ға жететін сөздер бар. Сіз соны айтқан кезде қайтесіз, 500-ден жоғары энергиялық толқында құлағыңызда қабылдай бастайсыз. Құлағыңызбен қабылдау арқылы жүрегіңіздегі ритм өзгере бастап, әлемге сондай ритмді тарқата бастайсыздар. Сонымен сізде ауара қайтеді, өзгереді. Ауара өзгергенде ол сіздің қорғаныңызға айналады. Сондықтан 24 сағат қайталап барынша қайтуыңыз керек. Сіздің ауараңыздағы энергияның тезірек тазаруына жұмыс істеуіңіз керек. Жаңағы төмен толқын сырттан келіп сізді жалғасты меңгеріп кетуінің алдын алу үшін тоқтамай солай тыңдасаңыздар, өздеріңізді қорғай аласыздар. Және де қайтуымыз керек. Тыңдаумен бірге біз айтуымыз керек. Көбірек айтыңыздар. Бақыт кілтін кемінде, егерде шынымен бақыт сезімін іске қосқыңыз келсе, кемінде 2 сағат оқыңыз. Маған бір кісілер келді. Мен бір өмір күйеуіммен алысып келем, баламмен алысып келем, қиын тұрмыспен алысып келем. Ал енді мен онда 2 сағатты уақытыңызды қиясыз ба десем, мен бір өмір осымен осындай қиындық көріп келем ғой. Мен 2 сағат уақытымды қиятын едім. Шынымен де, егерде отбасымыздың бақытын қалпына келтіргіміз келсе, өзіміз ойлағаннан да көркем бақытты тұрмысты жаратқымыз келсе, күніге бақыт кілтіне 2 сағат уақыт шығару меніңше татиды. Шында оның бізге әкелетін нәтижесі өте зор деп қараймын. Сондықтан сіздер де осы бақыт кілтін пайдаланыңыздар. 2 сағат уақыт қиып іске қосыңыздар. Егерде сіздер күніге осы бақыт кілтін оқысаңыздар, тек өз семьяңызға емес, мына әлемге бақыт энергиясын тарқатып жатырсыздар. Мына әлемдегі көптеген мәселенің шешілуіне, тіпті вирустардың жоғалуына да қайтеміз, үлес қоса аламыз. Негізі вирустың пайда болуы адамдардың бақыт сезімі жоғалғандықтан деп айта аламын. Сондықтан біз өзіміздің бақыт сезімімізді іске қосқанда, жаңағы бақыт энергиясы әлемге былай тарқалып қайтеді, сіздің естуіңіз арқылы ауараңызды қалыптастырады, сосын үйіңіздің аурасын қалыптастырады, сосын әлемге тарқалып, әлемде бақыт энергиялық аура қалыптастырады. Сіз
оқыған кезде, естіген кезде бақыт энергиясын тарқатып жатырсыз, әлемге сондай көркем энергияның үлесін қосып жатырсыз. Сондықтан қалай оқи бастайсыздар, солай өмірлеріңізде үлкен өзгерістер бола бастайды. Адамда бақыт сезімі болмағанда, менің байқауымда, менің зерттеуімде, байлығы да жақсы болмайды, қуанышы да жоқ болады, денсаулығы да жақсы болмайды. Ал қалай сіз жүректегі бақыт сезімін іске қосасыз, сіздің байлығыңыз еселеп артады, қуанышыңыз еселеп көбейеді, денсаулығыңыз өте тез жақсы болады. Сондықтан өздеріңізге сүйіспеншілік хат жазу, және оны оқу, және есту, бұлардың барлығы сіздің бақыт энергиясын іске қосуыңызда шынымен де өте маңызды ролы бар. Ал енді бірінші, бақытты болу үшін өзімізді сүюіміз керек. Үнемі былай айтыңыздар, мен өзім сүйетін адам. Егерде күйеуіңіз, мәселен, біреулер айтады, күйеуім ұрады, күйеуім арақ ішеді деген сияқты, немесе ақша бермейді, маған дұрыс қарамайды, онда күйеуіңіз сізге осындай мәселелері болса, немесе әйеліңіздің сондай сіз ұнатпайтын, сізге жақсы мәміле жасамайтын мәселесі болса, оның себебі не? Меніңше, оның себебі сіздің күйеуіңіз немесе әйеліңіздің бақыт сезімі жоқ. Бақыт сезімі жоқ болу не? Оның түпкі себебі өзін өзі сүймейді. Өзін өзі сүймейтін адам басқаларды сүйе алмайды. Өзін сүймейтін адам басқаларды қорғай алмайды. Басқаларға бір көркем тұрмыс бере алмайды. Сондықтан сіздің айналаңыздағы адам сізге мазасыз тұрмыс жаратып жатса, мейлі ол балаңыз немесе ата-анаңыз болсын, үнемі сол адамның атын айтыңызда, мәселен күйеуіңіздің атын айтасызда, не дейсіз? Пәлен өзін өзі сүйетін адам. Және артына былай қосыңыз, өз қымбатын бағалайтын адам. Өз қымбатын бағалайтын адам ғана сіздің қымбатыңызды бағалайды. Сондықтан айналаңыздағы адамдарды үнемі қайтуымыз керек. Осындай сөздер арқылы энергиясы, қарсы жақтың энергиясын іске қоса аламыз. Менің өмірімде шынымен көп адамдардың күйеуі немесе әйелі жағындағы мәселесін сол әйел адам арқылы, мені іздеп келген адам арқылы ғана осындай бақыт кілтін іске қосу арқылы қайттық шеше алдық. Ал бүгін сіздерде сіздің айналаңыздағы адамның мәселесін осы бақыт кілті арқылы шеше аласыздар. Бақыт кілтінде әлдеқашан жазулы, менің күйеуім өзін өзі сүйетін, өз қымбатын бағалайтын адам деп. Ал енді сіз де мына сөзді қолданыңыз. Мен өзімді өзім сүйетін, өз қымбатымды бағалайтын адамын дегенді көп пайдаланыңыз. Адам өз қымбатын бағаламаса, барлығынан қайтеді? Барлығын бағалай алмайды. Бағаламасаңыз, жете алмайсыз. Бақытсыз адамдардың барлығы бақыттымын деп бағалай білмегендер. Бақытсызбын деп айтады ғой. Онда олар тек өзін бақытсызмын деп бағалаушылар. Сондықтан қашанда мен өз қымбатымды бағалайтын адамын деп жүрсеңіз, сіз өз қымбатыңызды өзіңіз бағалаған кезде, сізді басқалар бағалайды. Шынымен де солай, қашанда өз қымбатымызды бағалайық. Және де сіз күйеуіңізді өз қымбатын бағалайтын адам десеңіз, ол сіздің қымбатыңызды бағалай бастайды. Бұл сөздердің құдіреті өте жоғары. Қаншалық көп істесеңіздер, өмірлеріңізде ғажайып өзгерістер бола бастайды. Және де мен өзімді сүйетін, өз қымбатымды бағалайтын, өмірді сүйетін, өмірді бағалайтын адам. Толығы, жазып алыңыздар. Мен өзімді сүйетін, өз қымбатымды бағалайтын, өмірді сүйетін, өмірді бағалайтын адам. Осылай айтқан кезде сіздер шынымен де өздеріңіз және өмірлеріңіздегі көптеген істің өзгергенін байқайсыздар.
көп айтыңыздар, қайталап жүріңіздер. Әдеттегі жағдайда сыртқа айту қолайсыз болса, ішіңізден қайталаңыз. Ішіңізден айтқанға ешкімде жаңағы мені мазаладың деп айтпайды ғой. Сондықтан өзіміздің ішімізден ғана көркем осындай энергиялық сөздерді көп айту арқылы энергия тарқатуымызға болады. Энергиялық толқын жаратамыз. Әрбір айтылып жатқан сөзімізден энергиялық толқын жаратамыз. Шынымен де біздің бақытты бағалауымыз бәрінен де маңызды. Мен бақытсыз тұрса қалай бақытты бағалаймын дейтін адамдар болады. Сіз өзіңізді өзіңіз бақытсызбын десеңіз, мәңгі бақытсыз бола бересіз. Әлемнің заңдылығы ешқашан сіз бақытсыз екен, бақыт берейін демейді. Қалай жұмыс істейді? Нені айтсаңыз, соны көбейтесіз. Сондықтан сіз бақытты қаласаңыз, неге бақытты айтпайсыз? Сондықтан бақытсыз деген сөзді бүгіннен бастап өмір дәптерінен алып тастаймыз. Ойламаймыз, айтпаймыз, ондай сөзді естуіміздің де қажеті жоқ. Біз тек мен бақыттымын деген сөзді іске қосайық. Бақытты бағалау шынында соншалық маңызды. Мен бақытты болуға лайықпын. Егерде сіз өзіңізді бақытсызбын деп ойлап жүрсеңіз, бұрын мен бақытты болуға лайықпын деген сөзді айтып көрдіңіз бе? Шынымен де бақытсызбын деген адамдардың көбі маған келгенде осы сұрауды сұрасаң, ешқашан олай ойлап көрмептім дейді. Жазыңыздар, мен бақытты болуға лайықпын. Әрине, бақыт деген байлық, бақыт, қуаныш, денсаулықтан ішінде төртеуінің қайсы маңыз десе, адамдар қайтеді, бұлардың маған анау керек, маған мынау керек дейді. Олай бөлмеңіздер. Қашанда бұл төртеуі бізде түгел болу керек. Сондықтан толығы мен бай бардам, бақытты, қуанышты, сау денелі, көркем тұрмыс кешіруге лайықпын. Бұл жерде бардам деген сөзді түсінбей қалатын жетекшілер бар. Бардам деген сөз сыртқы әлемде молшылдық, ал жүректегі сезім бардамдық деп аталады. Жүректе бардамдық сезім болған кезде ғана сыртта молшылдықты жаратамыз. Не үшін жүректе бардамдық дейміз? Мәселен адамдар, не деп айтады? Менде бар, менде жоқ деп. Көп айтады ғой, менде анау бар, менде мынау жоқ, менде жетпейді деген. Осы жерде менде бар деп қанағаттанып жүретін адамдар, мына жүрегінде бардамдық деген энергия болады. Бардамдық сізді байлыққа, бақытқа, қуанышқа, денсаулыққа барлығына да жеткізе алады. Ал жоқ, жетпейді деген сөз біздің бақытымызда жұтып кетеді. Өмір дәптерінен екінші жоқ, жетпейді деген сөзді алып тастаймыз. Мына жүректе үнемі жоқ, жетпейді деген адамдардың шын айтқан кезде жұтаңдық сезім іске қосылады. Жүрегінің түбі тесік. Тесікшелек дейме онымен. Қайтеді, сіздің байлығыңызды, бақытыңызды, қуанышыңызды, денсаулығыңыз, тіпті коронавирус осы тесік адамдардың жүрегі тесіліп қалғаннан болған, қайтты, адамдарды жұтып жатыр. Сондықтан қайтуымыз керек. Жүректегі бардамдықты жетілдірейік. Сол коронавируспен мәселеге тап болған адамдардың барлығы да жүрегіндегі жұтаңдықты іске қосқан адамдар. Жоқ, жетпейді деп мына өмірде бағалауды ұмытып қалған адамдар. Шынын айтқан кезде, бүгін сізде еш нәрсе жоқ дейік. Бірінші, тыныс тіршілігіңіз бар ма? Сіз жұтатын ауа бар ма? Сіз аяғыңызды басып жүретін жер бар ма? Сіз жататын орын бар ма? Сіздің аяғыңызды басып жүретін аяғыңыз бар ма? Осындай өзіңізде барды бағалап, сіз өзіңізде барды бағалай бастасаңыз, шынымен де өміріңізде бар нәрсе көбейеді. Ал сіз табиғатта барды бағаласаңыз, мәселен су бар, ағаш бар, аспанда ай, жұлдыз, күн бар деген сияқты, бұлт бар. Табиғатта барды бағаласаңыз, тіпті де қайтесіз, бар деген энергияны, бардамдық тіпті де іске қосасыз. Сондықтан жоқ, жетпейді деген сөзді алып тастаңыздар. Ол бақытыңызды жұтып кетеді. Шынымен де солай. Қазіргі коронавирустың өзі дәл осы
жұтаңдық сезімнен пайда болған. Сол себепті біз егерде жүрегімізге бардамдық энергиясын іске қоссақ, шынымен де өте кемелді байлыққа ие боламыз. Мәңгі таусылмайтын энергиялық байлыққа ие болуымызға болады. Ал бай адамдар, бәлкім оларда бардамдық энергия жоқ, қайтеді, жаңағы байлығы болғанмен денсаулық жоқ, байлығы болғанмен қуаныш жоқ, байлығы болғанмен бақыты жоқ адамдар көп. Ал бардамдық деген энергияны іске қоссаңыз, сізде байлықта болады, бақытта болады, қуанышта болады, денсаулықта болады. Сондықтан бағалаған кезде өздеріңізді төртеуін толық қылып бағалаңыздар. Мен бай бардам, бақытты, қуанышты, сау денелі, көркем тұрмысқа лайықпын. Кімде-кім өзін қандай нәрсеге лайықпын деп бағалайды, өз өмірінде сондай нәрсені, сондай тағдырды жаратады. Сондықтан екінші тапсырма, мен лайықпын деген тапсырма орындаңыздар. Мен лайықпын. Сіз қандай нәрсеге лайықсыз, сіз қандай тұрмысқа лайықсыз, сіз қандай адамдармен бірге өмір сүруге лайықсыз. Бәлкім айтатын шығарсыз, менің күйеуім қытымыр деп. Онда сіз қытымыр, оның жалғасты қытымыр болуын жаратып жатырсыз. Мен жомарт, күйеуіммен бірге өмір сүруге лайықпын деп күніге жаза берсеңіз, ғажайып түрде күйеуіңіз жомарт болып өзгере бастайды. Қандай болуын қалайсыздар, солай бағалаңыздар. Шынымен де біз мен лайықпын деген сөзді қаншалық көп пайдалансақ, мына өмірдегі ең қымбатты заттарға, ең кемелді тұрмысқа, барлығы көркемдікке өздеріңізді лайықпын деп бағалай беріңіздер. Сіз өзіңізді бағалағанға ешқашан, ешқандай, ешкім ақша алмайды. Тек қана бағалаңыздар. Қалай сіз өзіңізді мен осындайға лайықпын деп бағалайсыз, солай өте тез сондай тұрмысты өміріңізге тартып әкелесіз. Әлем тартылысаңдылығы қашандай сіздің айтқаныңызды қайтеді, сіздің өміріңізге тартып әкеледі. Бұл жерде қаншалық көп айтсаңыздар, соншалық көп энергия тарқатасыздар. Біздің сыртқы әлемдегі болып жатқан барлық нәрсені өзіміз жаратқанбыз энергиялық толқын арқылы. Толқын қайдан пайда болады? Біздің ниетімізден, ойымыздан, сөзімізден және идеямыздан, сезімізден. Сондықтан қайтуымыз керек. Біз үнемі көркем ниет, көркем ой, көркем сөз, көркем идея, көркем сезім арқылы көркем өмірге энергия тарқатып, көркем өмірді жарата аламыз. Қашанда сіздер өздеріңіз қалайтын көркем нәрсеге мен лайықпын деп айтқанда, сізде көркем сезім болады, көркем ой болады, ол көркем ниет. Сонымен көркем идеяға айналады, сізде шынымен де көркем толқындар қалыптасады. Сіздің сыртқы әлемдегі барлық нәрсені сіздің айтқан сөзіңіз, ойлаған ойыңыз, ниетіңіз, идеяңыз, сезіміңіздің толқыны арқылы белгілі толқынға толған кезде ол сіздің өміріңіздегі затқа немесе тағдырға айналып жатыр. Ал енді бүгін сіз нені қайталасаңыз, сондай энергияны тарқатып жатырсыз. Оны қаншалық көп айтсаңыз, қайтесіз, соншалық көп энергия тарқату арқылы сондай тағдырды өміріңізге тартып әкелесіз. Шынымен де солай, сондықтан мен бақыттым деп айта берсеңіздер, шынымен де бақытты жаратасыздар. Қалай болуын қалайсыз, солай айтыңыздар. Мен бір мысал айтайын. Мен бір үйде тұрған кезде, ол үйдің күйеу баласы жұмыс істемейді. Үйде жаңағы жалқау деп қояды, жата береді. Содан кейін мен энергия тарқата бастадым. Мен күніге оған былай айтамын. Жаңағы өте іскер, қолынан барлық жұмыс келеді, ол жұмысқа шығып жатыр, мына үйден жұмысқа көшіп кетіп жатыр депші. Айта бердім. Содан мен ол үйден кетіп қалғаннан кейін, бірнеше күннен кейін маған айтады, жұмысқа шығып кетті деп. Ойлаңыздар, жалқау адам жұмысқа шығып кетті. Ол жұмыстан қашады, жұмысқа бармайды, үйіндегілердің айтатыны осы. Ал енді менші, оларға айтқан жоқпын, тек қана ішімнен осылай қайталай бердім. Шынымен де ол жұмысқа шығып кетті. Сондықтан сіздер
айналаңыздағы істің қалай болуын қалай қайталайсыздар, солай жаратып жатырсыздар. Бақытта солай, сіздің айналаңыздағы адамдардың мәселесін терсеңіз, мінін терсеңіз, жамандығын терсеңіз, онда сіз соны қайта-қайта айтып, олардың жалғасты солай болуына қайтып жатырсыз, энергия тарқатып жатырсыз. Өздеріңіз сол адамды солай болуға энергиялық меңгеріп тұрсыздар. Сондықтан қайтуымыз керек. Олар қалай болуын қалаймыз, солай мадақ айтайық. Жаңағы Қытымыр деген адамға, менің күйеуім жомарт деп айтқызып, артында жомарт күйеуге айналды. Сол сияқты, айналаңыздағы адамдарды тек мадақтаңыздар. Үшінші тапсырма. Сіз өзіңіздің күйеуіңізге, яғни әйеліңізге, жұбайыңызға, және балаңызға отырып алып мадақ жазыңыз. Қалай болуын қалайсыз, солай мадақ жазыңыздар. Бұл өте маңызды. Күніге жаза берсеңіздер, ғажайып түрде бұрын сіздің күйеуіңізде жоқ қасиеттерді, бұрын сіздің күйеуіңіз істемейтін істерді сіз үшін істеп жатқанын байқайсыз. Мына әлемде біреулер айтады ғой, ол оны істесе, күн батыстан шығады деп. Сіз шынымен де күнді батыстан шығаратын қасиетке иесіз. Олар бұрын істеп көрмеген істерді сіздердің мадақтарыңыз арқылы істете аласыздар. Сіздер энергиялық күш қуат бере аласыздар. Өздеріңіз әрбір айтқан сөздеріңізде энергия тарқатып, олардың энергиясының күшеюіне қайтып жатырсыздар, үлес қосып жатырсыздар. Мен адамдарға көбінде осы энергиялық көмек дегенді дәріптеймін. Адамдарға энергиялық көмек берудің құдіреті күшті. Мадақ арқылы энергиялық көмек бере аламыз. Қасымыздағы адамдар қалай болуын қалаймыз. Солай мадақ айтайық. Біз мадақтың күшіменен айналамыздағы адамдардың мінездемесін, олардың кәсіп жақтағы өзгерісін, семьядағы бір жаңағы әртүрлі нәтижелерін жаратуымызға әбден болады. Қалай болуын қалайсыздар, солай мадақ жазыңыздар. Бұл жерде бағана өздеріңізге сүйіспеншілік қатты жүзғып жазыңыз дедім. Және өзіңізге лайықпын, мен лайықпын дегенде жүзғып жазып, содан 20-ны талдап алыңыз. Ал бірақта басқаларға жазған хаттарыңызды тек қана 10 түрлі жазсаңыз болды. Балаңызға немесе күйеуіңізге жазғанды тек қана 10 түрлі жазыңыз. Егерде сіздер өздеріңізден артық басқаларды бағаласаңыздар, және де өздеріңізді жоғалтып қоясыздар, және де соларды маңызды орынға қойып, қайтесіздер, қиыншылыққа кіріп кетесіздер. Сондықтан тек қана 10 түрлі жазсаңыздар болды. Ең маңызды 10 түрлі нәрсені жазсаңыз болды. Әрине, сіздің әрбір жазуыңызда құдірет бар. Күнде солай жаза берсеңіз, сіз ол адамның сондай қасиетін жарата бастайсыз. Біз өзіміздің бақытымызды өзіміз жарата аламыз. Өзіміздің айналамыздағы адамдардың қандай болуына да өзіміз энергиялық жұмыс істей аламыз. Бізде осындай құдірет бар. Бізге осындай энергиялық күш берген, бізге осындай қасиет берген. Жасампаздық күш дейміз. Біз адамдар жасампаздық күшті тек қана неге пайдаландық? Тек қана сыртқы әлемге пайдаландық. Барлығын зерттедік, барлық нәрсесінің энергиясын зерттедік, барлық нәрсенің жаңағы жаратылуына адамдар қаншалық энергиялық жұмыс істеді, көптеген тапқырлықтарды жаратты. Бірақта адамның энергиясы дәл зерттелмей қалған ең маңызды энергия. Сондықтан біз осы өзіміздің энергиямызды зерттесек, өзіміздің энергиямызға назар салсақ, өзіміздің әлемімізді өзгерте аламыз. Сәлеметсіз Гүлбазар жетекші. Бақыт кілтін осы сабақтан кейін Ержан жетекші сіздерге жолдап беретін болады. Шынымен де бізде сондай энергиялық күш қуат бар.
біз бақытты да жарата аламыз, байлықты да жарата аламыз, денсаулықты да жарата аламыз, қуанышты да жарата аламыз. Бұрынғы кезде, біз өмірімізде бақытты болу үшін жаңағы кейбіреулер психологтарға барады, кейбіреулер жаңағы бір заңдық қызметте өте орнына барады деген сияқты. Ал біз ешкімге баруымыздың қажет жоқ. Тек өз жүрегімізбен жұмыс істесек, өз энергиямызбен жұмыс істесек, ғажайып түрде өз бақытымызды өзіміз жаратамыз. Әрине, байлықта солай, Байлықты жарату үшін адамдар табыскерлік ғылымының мамандарына барады, табыскерлік сабақтарына қатынасады. Бірақ та көп адамдар табыскерлік сабағын қанша естісе де өмірін өзгерте алмайды. Не үшін? Өйткені олар жүрегіндегі бақыт сезімін іске қосқан жоқ, жүрегіндегі бардамдық сезімін іске қосқан жоқ, өзін сүюді үйренген жоқ. Сол себепті қайтеді, нағыз табысқа жете алмайды. Ал енді сіздер қалай жүректегі бақыт сезімін іске қосасыздар, қалай өзін сүюді үйренесіздер, қалай бардамдық сезімін іске қосасыздар, солай қайтеміз, шынымен де өзіміздің байлығымызды еселеп молайта аламыз. Тіпті бұл өмірде ешқашан ойламаған байлықтарға жете аласыздар. Бұрын мәселен адамдар, Қазақстанда көп адам арендаға отырады, үйді жалдап отырады, майға алып отырады. Ешқашан менің үйім болса деген ет жасақ көрмейді. Сол себепті үйлері жоқ. Сол себепті сіз менде жаңағы 2 қабатты немесе 3 қабатты салтанатты сарай болуға лайықпын деп өзіңізді бағалай бастасаңыз, қайтесіз? Ғажайып түрде өз өміріңізде сондай үйге ие боласыздар. Сондықтан шынымен де өздеріңізді бағалаңыздар. Сіздің өміріңізде сыртқы күш ешқандай әсерін көрсете алмайды. Ең бастысы, өздеріңіздің энергияларыңызға өздеріңіз жұмыс істесеңіздер болды. Және де біз не деп айтамыз? Жаңағы денсаулығымызды. Доктор, ана есікте, мына есік. Бір адам маған, мен емдеу орталығы ашқан кезде бір адам маған келіп, тек қана денсаулығын тексертуге 30 күн жүрген. Тек қана тексертуге соншалық көп ақшасын анавизи дейді, қан тексеру дейді, дәрет тексеру дейді. Қойшы, біресе жүрек, біресе өкпе, біресе бауыр деп, ана докторхана, мына докторхана барлығын тесіп жүрген. Содан кейін ең соңында маған келіп, 30 күн жүріп тексеріп боламаған денсаулығын қайтты, өшіреті бар және. Менде 10 күнде жаңағы тек қана табиғи емдеумен қайтты, өте көркем нәтижеге жетті. Яғни оның аяғында бірдеме бар, кесеміз деген. Тіпті кескен де жоқ. Аман есен, сау сәлемет денсаулыққа ие болды. Сондықтан біз өзіміздің денсаулығымызға өзіміз едершілік ете аламыз. Мен көркем денсаулық иесімін деп бағаласаңыз, шынымен де денсаулығыңыз күн сайын жақсарады. Менің сабағымды естіген Қытайдағы жетекшілердің барлығы қайтты. Сомка, тіпті шабадан дәрі көтеріп жүретіндер барлық дәрісін тастай салды. Тіпті ана дене қуаттандыру, мына сетевой маркетингда сататын дене қуаттандыру өнімдері бар ғой, әртүрлі компанияның Amway деп қояды. Сондай өнімдерді де қайткен, бірақ тастай салған. Тек қана менің сабағым арқылы, өздеріне энергиялық жұмыс істеу арқылы көркем денсаулықты жаратып отыр. Барлығын өзіміз жарата аламыз. Байлық, бақыт, қуаныш та солай. Қуанышты біз сырттан іздейміз. Іздеген сайын таппаймыз, іздеген сайын қуанышты жоғалтамыз. Ал бүгін өздеріңізге оралсаңыздар, өздеріңіздің энергияларыңызды көтеруге жұмыс істесеңіздер, өздеріңіздің жүрегіңізді тыңдауды үйренсеңіздер, қайтесіздер, шынымен де қуанышты өмір жаратасыздар. Ең маңызды және бір мәселе жүректі тыңдау, жүректі тыңдау. Кім өз жүрегін тыңдай білсе, сол байлыққа да, бақытқа да, қуанышқа да, денсаулыққа да оп-оңай жетеді, барлығының кілтін алады. Барлық есікті ашылады. Қай күні сіз өз жүрегіңізді тыңдай алдыңыз, сол күннен бастап
көркем өміріңіз басталады. Менің сабағыма келген жетекшілерде, кейбіреулер кеңеске келген жетекшілерде әсіресе маған жаңағы сұрауын қояды. Сол кезде мен ешқашан оларға мынаны бүйтіп істе, ананы айтып істе деп кеңес бермеймін. Бірінші әлемге тапсырам, екінші өз жүрегіңді тыңда деймін. Кім өз жүрегін тыңдаса, шынымен де ғажайып өмірге жетеді. Астанада бір ағамыз өз жүрегін тыңдау арқылы шынымен де қазір 2 үйге және 1 машинаға оп-оңай жетті. Ешқандай бір тиын ақша жұмсамай жетті. Маған келгенде өте қиын жағдайда келген. Ал ол қайтты жүрегін тыңдау арқылы бардамдық әлеміне кіріп, бардамдықтың байлығын қабылдай бастады. Сондықтан бүгіннен бастап нағыз бақытты болуды қаласаңыздар, өз жүрегіңізді тыңдаңыздар. Онда өз жүрегін тыңдау деген не? Өз жүрегін тыңдау өте оңай. Елді тыңдамайсыздар. Қашанда жүрегіңізге қуаныш беретін талғамды жасайсыздар. Мен бәрінен маңыздымын. Жазыңыз, мен бәрінен маңыздымын. Қашанда мен бәрінен маңыздымын деп өзіңіз үшін талғам жасайсыз. Сіз қалай өзіңіз үшін талғам жасайсыз, сіз солай жүрегіңізді тыңдай бастайсыз. Жүрегіңізге қуаныш беретін жұмыс істеңіздер. Әсте анау ренжіп қалмасын, мынау өкпелеп қалмасын, ұят болмасын, анау әкем ғой, мынау шешем ғой, мынау балам ғой, мынау күйеуім ғой. Бұндай себеп салдарлық қатынас болған кезде біз ешқашан жүрегімізді тыңдай алмаймыз. Егерде мен айтамын, егерде өзіңіздің істегелі жатқан ісіңізге белгілі бір себеп тапсаңыз, барынша қайтыңыз, барынша істемей-ақ қойыңыз дейме. Мәселен, ұят болады деп ойладыңыз ба? Істемеңіз. Біреулер айтады, тойға бармасам ұят болады. Мен айтам, егерде тойға бармасам ұят болады десеңіз, тойға бармай-ақ қойыңыз. Тойға барсаңыз өз қуанышыңызбен барыңыз. Мейлі қандай істі істеңіз, 100% қуаныштарыңызбен, жүрегіңіздің қалауымен істесеңіз, ол сізді дамытады. Сіздер қашанда байлық, бақыт, қуаныш, денсаулықтың көркем энергиясын қабылдай аласыздар. Ал басқалардың көңілі үшін ұят болады деу үшін деген сияқты, сауап болады, ұят болады, анау болады, мынау болады. Әйтеуір өзіңізге себеп таптыңыз ба? Онда сіз қуанышыңызбен істеп тұрған жоқсыз, барлығы қорқынышпен істеп тұрсыз. Қалай сіз қорқынышпен істейсіз, солай сіз жүрегіңізді тыңдаған жоқсыз, қуанышыңызды жоғалтасыз. Қуанышыңызды жоғалтсаңыз, барыңызды жоғалтасыз. Бақыт сезімін қоса жоғалтасыз. Сол себепті ең соңғы маңызды түйін, жүректі тыңдауды үйреніңіз. Кім өз жүрегін тыңдауды үйренді, сол шынымен де ең бақытты адам болады. Бүгінгі сабақта біз сіздерге өте көркем мазмұндарды қорытындылап өттік. Мен ойлаймын, егерде бүгінгі сабақты сіз түсініп жете алсаңыз, және де осында берілген тапсырмаларды, айтылған сөздерді орындасаңыз, айтсаңыз, жазсаңыз, онда шынымен де өміріңізде ғажайып өзгеріс болады. Сондықтан қайтуымыз керек. Сондықтан мына сабақты тек қана бүгін естіп тастақ қоймаңыз, күніге бір рет естіп отырыңыздар. Күніге бір рет ести беріңіздер. Мына түпкі саналарыңызда табиғи түрде қайтеді, қабылдай бастайды. Және де отырып алып, естіп, жазып шығыңыздар. Жазған кезде оны қағазға жазып жатқан жоқсыз, түйсікке жазып жатырсыз. Түйсіктеріңіз сіз жазған бойынша қайтеді, жұмыс істей бастайды. Шынымен де біз өз түйсігімізді қайтуымыз керек, іске қосуымыз керек. Сол арқылы өмірімізде ғажайып өмірді, сондай бір көркем өмірді, хикмет өмірді жарата аламыз. Бүгінгі сабақтың енді құны өте жоғары. Менің өткен бақыт сабағымның ішіндегі ең жоғары энергиялы сабақ деп бағалаймын.
Сондықтан бұл жерде отырған әрбір жетекшіге шын жүректен алғыс айтамын. Сіздердің энергияларыңыз жоғары болғандықтан сіздер осындай бір көркем сабақты менімен бірге жаратып отырсыздар. Сіздердің энергиялық көмектеріңізге шын жүректен алғыс айтамын. Мен сіздерді әлемнің шексіз сүйіспеншілігімен сүйемін. Рахмет, рахмет сүйікті әлем, мен сені сүйемін. Сабақты сақтап үлгеруім керек. Сол себепті сабағымыз қазір аяқтасты. Осы сабақты қайта-қайта естіңіздер. Қайталау жетістіктің данасы, жеңілістің данасы. Егерде жақсы нәрсені қайталасаңыздар, жақсы тағдыр жаратасыздар. Жаман нәрсені қайталасаңыздар, жаман тағдыр жаратасыздар. Сол себепті бүгіннен бастап көркем нәрселерді қайталаңыздар. Сіздер бақытты болуға жаралғансыздар. Сіздер бақытты болуға лайықсыздар. Сіздер тұрмыстарыңыздан бақыттысыздар. Мына жүректеріңізде бақыт деген энергия әлде қашан бар, ұйықтап жатыр. Сіздің іске қосуыңызды тосып жатыр. Сондықтан сол бір ұйықтап жатқан бақыт сезімін іске қосып, нағыз бақытты өмірді жаратыңыздар. Және де біздің алдыда сабақтарымыз бар. Бақыт сіздің жүрегіңізде деп, жүректің күшін нағыз іске қосып, қалай бақыт жаратамыз? 9.900 теңгемен қатынаса аласыздар. Ол осы біздің бір айлық сабақтарымыздың қорытынды сабағы. Осы бір ай біз бақыт энергиясы туралы сабақтар өтіп жатырмыз. Сондықтан осы сабаққа жазылып үлгеріңіздер. Ержан жетекшіге жазылсаңыздар, Ержан жетекшіге жазылып болғаннан кейін нөмірлеріңізді жаңағы жазылған Каспий Голдтың немнесін жолдап беріңіздер. 8-778 107 9999. Осы нөмірге ақшаны жіберсеңіздер болады. Және де біздің алдыңғы күрістегі жетекшілеріміздің талап етуімен ақша магниті деген сабақты жолға қойдық. Бұл сабақ негізі шәкірттеріме берілетін сабақ, құны өте жоғары. Егерде сіздерде сол шәкірттеріме берілетін көркем энергиялы сабақты алғыларыңыз келсе, оны да әсілі 99.000 теңге, Қытайда сол 99.000 теңгемен өтілген сабақ. Осы жерде ерекше талап етумен 9.900 теңгеге, тек осы біздің осындай 990 теңгелік ақылы сабағымызға қатынасқан жетекшілерге ғана 9.900 теңгеден беріп отырмыз. Қаласаңыздар, оған да жазылсаңыздар болады. Бүгінгі сабақ осы жерде аяқтасты. Ертең бізде тіпті де көркем сабақтар болады. Ертең осы бақыт энергиясы туралы, ата-анамызбен қарым-қатынас, және ата-бабамыздың энергиясымен қарым-қатынас, сынды көркем энергияларды іске қосу жағында жұмыс істейміз. Біздің ата-анамыз, ата-бабамыздың энергиясы біздің бақытты болуымызға әсерін көрсететін негізгі күш деп қараймын. Мен арнаулы осы ата-ана, ата-баба энергиясы туралы көптеген зерттеу жасадым. Сол көркем зерттеу нәтижелерін ертең сіздермен бөлісемін. Бүгінгі сабақ осы жерде аяқталды. Рахмет, рахмет, рахмет.